Жалғастырамыз. Қазақстан Республикасының парламенті сенатының депутаттары Нұрлан Бекназаров пен Айгүл Қапарова Шымкент қаласына арнайы сапармен келді. Халық қалаулары алдымен қаламыздағы көзі көрмейтін және әлсіз көретін азаматтарға арналған кітапхананың жұмысымен танысты. Сондай-ақ басқа да әлеуметтік нысандарды қаралап, халықпен кездесулер өткізді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Ел астанасынан келген қос сенатор мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесін арқау етіп, зағип жандарға арналған кітапханаға бас сұқты. Өткен жылы модернизациядан өтіп, заманауи үлгіде жабдықталған мекемеде кітап сүйер қауымға керектінің бәрі бар. 20 мыңнан астам оқырманы бар кітапхана қызметкерлері сенаторларға өз мұқтаждықтарын жеткізіп, сауалдарына жауап алды. Олардың мұқтаждарын талап тілектерін тыңдап отырмыз. Оларға жаңағы барлық қалған кітабымызды оқуға мүмкіндік бар дейді. Кітап қоры жеткілікті. Қазір мәдениет басқармасының басшысымен сөйлескенімізде ол солай жауап беріп отыр. Келушілердің саны да көбейіп отыр. Яғни әлеуметтік қызметкерлерімді кітапханаға алып келеді оларды. Әлеуметтік такси қызмет етуде. Не айтылған мәселелер тек қана мына қазір бұл кітапхана оларға тарлық етеді, яғни оқырмандар үшін емес, мынау кітап сақтау үшін оның арнайы өзінің нормалары болу керек. Осындай мәселелер. Жұмыс сапары барысында халық қалаулылары қаламызда 2021 жылы ашылған тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығына барды. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың қоғамда бейімделуіне жағдай жасаумен және оларға көрсетілетін қызмет түрлерін қол жетімді етуді қамтамасыз ететін мекеме жұмысымен танысып бағасын берді. Ондағы мамандардың айтуынша орталықта заң бағытында сондай-ақ әлеуметтік, психологиялық, тұрмыстық мәселелер бойынша кеңес беріледі. Біздің бүгінгі мына аралап қарап осындай арнаулы орталықтарды, арнаулы кітапханаларды аралап қарағандағы түйіндейтініміз, біріншіден соңғы қабылданған заңдардың жұмыс істеп жатқаны, тікелей осы мүмкіндік шектеулі азаматтарға қатысты жеңілдіктердің жұмыс жасап жатқаны, оның барлығын тетіктерін мемлекеттің атқарушы билік органының жергілікті әкімдік өз тарапынан барынша қажетті деңгейде жасалынып жатқанына көрдік, көзіміз жетті. Біз оны құптаймыз, қолдаймыз. Яғни қоғам, оның ішіндегі біздің осында шектеулі азаматтарымыз мүмкіндігі, олар сезініп жатыр, айтып жатқан алғыстары көп. Шымкенттік сенаторлар өз сайлаушыларын да ұмыт қалдырмады. Асарлық тұрғындармен жүздесіп, мәселелерін тыңдады. Халықтың басым көпшілігі инфрақұрылым, әлеуметтік мәселелерді көтерді. Депутаттар өз кезегінде ел мұқтажын ескерусіз қалдырмай, алдағы уақытта осы бағыттар бойынша жергілікті әкімдікпен жұмыстар атқарылатындығын жеткізді. Перизат Ортай, Әли Мәлік, Ербол Мақашев, жаңалықтар.